16 жасқа толған балаларға арналған. Ассалому алейкум, ардақты ағай, эфирде заңгер кеңес хабары. Алдағы уақыт еншісінде заң мен құқық саласындағы көкейтесті сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Бүгінгі шығарылымда бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің құқықтары мен мүдделері туралы ақпарат ұсынып, мамандар кеңесімен бөлісеміз. Эфир тізгінінде мен, Ернар Қаражанов, хабардан көретіндеріңіз. Журналистердің құқы мен мүддесі заңмен қорғалады. Ал бопсалауға тап бола қалсаңыз, не істемек керек? Жалған ақпарат таратқанға заңда қандай жаза көзделген? Бұқаралық ақпарат құралдарының қоғамдағы орны ерек. Ақпарат тізгіндегілердің ел арасындағы 4-ші билік атануы бекер емес. Десе де, қалам ұстағанның бәрі бірдей өзекті мәселені қаузайды деу шындыққа жанаса қоймас. Ал енді бірі ақпарат іздеп, тақырыпты тарқатуда құқым мен мүддесіне мүлдем қабарсыз. Булинг дейтін бопсалауға тап болып жүрген журналистер де жоқ емес. Түптеп келгенде, мұндай әбестікке әріптестердің заңды білмеуі мен құқықтық сауатсыздығы әкеп соғады. Сонымен, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің құқығы қандай заңмен қорғалады? Олардың құқықтық мүдделері мен мемлекет алдындағы міндеттері қандай? Сюжетке құлақ асыңыз. Журналист қоғамдағы дертті қаламмен емдейтін дәрігер деген Әзілхан Нұршайықов. Әдебиет өкілдерінің әдепті сөзіне бүгінгі бұқаралық ақпарат құралдарының бейнесі қаншалықты сай? Жә, қаламгерлер тақырыпты қозғауын қозғабақ жүр. Десе де, өз құқы мен мүдделерін білмейтіндер де жоқ емес. Ата заңға, бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңға сәйкес, журналистің белгіленген құқықтары мен мүдделері мынадай. Журналист ол құқықтық жағынан сауатты болу керек. Сол көмектесетін бұқаралық ақпарат құралдары туралы заң осы кезде журналистке көмекке келеді. Енді қарап отырсақ, мына журналистің құқығын шектейтін заң көп негізінде. Онда қылмыстық кодекстен бастап жаңағы қорлауы бар, жала жабуы бар, мысалға. Сонымен қатар әкімшілік құқық туралы кодекс бар. Онда да 20 шақты бап осы журналистке қарсы журналистің жалпы әрбір шығарған материалдарының ішіндегі текстке қатысты, сосын оның әдебіне қатысты көптеген осы баптар бар. Ал енді қорғауға келген кезде бізде алдымыздан осы бұқаралық ақпарат құралдары туралы заң шығады. Оның ішінде де журналистің өзінің құқығы бар, журналистің міндеті бар. Сосын жерде кейде мысалға жаза басып, кейде эмоцияға беріліп, кейде адамның ар намысын таптап, іскерлік беделіне нұқсан келтіретін тұстар болған кезде оған заң аясында міндетті түрде жауап беруге тура келеді журналист. Ал кейбір кездерде керісінше журналистке жала жабатын кездер бар мәтінге қатысты. Сол кезде тесіске шығару құқығы бар. Бұнда мына бақ туралы заңда бәрі де көрсетілген. Журналист жылдам әрі ашық, сүзгіден өткен әрі анық ақпаратты ғана таратады. Желіге жарияланатын мағлұматты да мың рет өлшеп барып насихат етеді. Қаламгерді қарапайым блогер мен желі қолданушыларынан ерекшелейтін тұсы да осында. Жаңағы әлеуметтік желі қолданушылары, оның артында ешқандай заң да жоқ, оның артында белгілі бір тіркелген құрал да жоқ. Мысалға ақпарат құралы тіркеледі ғой, ал тіркелмегеннен кейін ол кезілген нәрсені шығара береді. Мысалға осы қоғамда журналист кімнің құқығын бұзды дегенде, журналист бұзуға бара бермейді де, керісінше әлеуметтік желі қолданушылар көбірек бұзып, жалған ақпараттар кейде негізсіз ақпараттар таратып атады. Ал журналистің міндеті негізінде сол ақпарат түскен кезде, мысалға әлеуметтік желі бірден шығарып жіберсе, ал енді журналистің міндеті ол оны елеп, екшеп, таразыға салып, оны тексеріп, сөйте келе заңның аясында нақты ақпарат, тексерілген ақпарат таратушы ретінде ол кәдімгі қоғамда өзінің орнын алған тұлғалар. Медиаға жасалған түрлі шабуылға тойтарыс беру журналистің басты міндеті. Кейгейде ақпарат өкілі бұқараның құқы. Мүддесі үшін жанын салып жазып, барын салып ізденсе де өз құқына келгенде дәрменсіз. Міне, көп алдында талқыға түскен жаңа масс-медиа туралы заң осы олқылықтың орнын толтырып, журналистің мүддесін қорғаса игі.
жана заң осы журналистиканын бак тууралуу заңынын жана президент айткандай жана осы коомго ийкемделген заң болуу керек, журналисттердин арасында өз ара бәсекелес болуу керек дегенге байланышты масс-медиа тууралуу заңды осы 1-2 жылдын көлөмүндө талкууга түшүрүп жатыр. Ону мен Алматыда болгон талкууларга, вебинарларга да отурустарына да мен катыштым. Сол кезде көптөгөн осы заңдын аясындагы көптөгөн шектелерге болмаса кээбир толуккан дүйнө эмес жагдайлар болот го баптар. Сонун толуктурууга байланышты мен де өз үлөсүмдү коштум. Бул жерде эмне? Бул жерде жалпы журналисттин кукугу, журналисттин миндети айкындалуу керек жана эле кукугу тапталмау керек. Коомдо азыр ар кайсы өз кукугун коргогуш байкайсызбы? Ал эми журналист өз кукугуна кирген кезде дарымсыз болуп калат. Я көптеги мисалга журналисттердин соққажы болуу болмаса өлүмгө баруу осындай өзүн коргалмагандын кесири. Эми мына масс-медиа тууралуу жаназан соларга журналисттин укугун коргоого үлкен көмөк берет деп ойлойм. Бопсалаудын курбанына айналып, ар-намысы аяк асты болгон журналисттерди заң бир ауыздан колдоп коргоо тийиз. Мындай келеңсиздиктер эл арасында аз кездешпейт. Ал биздин өңүрдө акпарат өкүлдөрүнө каршы буллинг уюмдаштырылмаса да, кызырлуу мекемелер тарапынан сурау салынган маалыматты дер кезинде бермөө, акпаратты жасырып калуу аракеттери жиі орун алатынын айтат. Журналистке каршы болот эмне? Бул акпарат бермөө. Акпарат бермөө, аны жанагы меншик казыр энди бизде 100'den аса акпарат курал тиркелүү болсо, Кызылорда облусунда сонун ичиндеги 95-96% чын айткан 90%'дан жогору пайызы тәуелсиз бак өкүлдөрү кой. Ал сол кезде мисалга мына мемлекеттик органдардын тарапынан меншик ээсине карамастан аларды алалаушылык орун алатын кездер болот. Ягъни сиз жанагы тәуелсиз басылымсын, сенди аны жанагы нелерге чакырмайт, өздөрүнүн болмаса аларга акпаратты бермөө, жамалы берген күйдө де аны убактын созуу деген сыяктуу бул да заң бузуучулукка жатат. Өткөни заңда накты 3 күн, 5 күндө белгиленип турма, сону орундоо керек. Аңдамай сөйлеген аурмай өлөт. Акпарат агынында акырын сөйлеп, накты маалымат таратуу керек ак. Ал жарыялайтын маалыматыңызды тийиштүү мекемеден суратуу барысында келишпеушүлүккө тап боло калсаңыз, эмне істемек керек? Эң биринчи өзүн заңын билүү керек. Ол тек гана бак тууралуу заң эмес, сонун катар ол кылмыштык кодексте де өзүн жоопкерчилигин, акимчилик укук тууралуу кодексте де, так-так кодекстерде мисалга сонда коятын талаптарды билүү керек жана де ол карсыласы ким? Мисалга сонда талабын билүү керек да. Яны заңдын аясында, заңдын шемберинде жумуш жасаган журналист эч кандай байлеге урунбайт. Кез келген каламгерди руханий, пендеуи дамытып, ынталандырып, коомго жакын эдетин уюм бар. Ол еліміздегі журналистер одағы. Журналист ойда жоқта олқылыққа тап болып, келеңсіз оқиғаның кейіпкері бола қалса, одақ оны құқықтық заңи тұрғыда қорғап, қолдауы тиіс. Журналистер бір жазған кезде де болмаса бір сапарға шыққан кезде де бір неге ұшырап қалса, бір жағдай ұшырап қалған кезде сол журналист одақ саған көмек жанына келу керек, жанына жалау болу керек, көмектесу керек. Сол үшін керек бір журналист одақ. Ал енді шындығында солай болып жатыр ма деген сұрақ болады ғой. Шындығына келген кезде болған жағдайлар болды, оны жасырмаймыз. Мысалға әріптесіміздің басына бір жағдай түскен кезде мысалға соған көмектесті одақ. Ал енді құқық жағынан келген кезде онша мән беріле бермейді негізінде. Ал бірақ біз қосымша мысалға осындай журналистің құқығы бұзылып жатыр, әнші сотқа тартылып жатыр, жауап бермей жатыр деген кезде біз қасынан табыламыз. Өйткені одақтың мүшесі ретінде осы журналистер одағының филиалының жанынан табыла кетіп оларға көмек береміз. Журналист болсаң жасқаншақ болма. Жасқаншақты құқыңды таптап, арыңнан аттап аздыратын қасиетке ие. Құқын білген қор болмайтыны тағы бар. Ендеше ақпарат айнында алаңсыз еңбек етемін деген қаламгер заңнан хабардар, құқықтық сауаты мол, мамандығына адал болмақ керек. Жалған ақпарат жарға жығады. Жұрт мұны жақсы білсе де, өзгенің үрейін тудырып, бәлен жерде жарылғыс зат бар деген мәліметтерді таратуды әдетке айналдырған. Масаң күйде хабар таратып, айналасындағылардың мазасын қашыратындардың жазасы жеңіл емес. Мейлі ол бай болсын, бағлан болсын, жаза бір. Сонымен өтірік сөйлеп, жалған мағлұмат таратқандарға заңда қандай шара көзделген? Дүйім жұртты дүрліктіріп, желіде негізсіз мәлімет жария ету неге әкеп соғады? Мамандар сөйлесін.
Жаһанданган заманда әлемді ақпарат белейді. Қоғамды жайлаған тым көп мағлұматты миға сыйғызу әсте қиын. Ақпарат тұтынушылар сол мәліметтің рас өтірігін кейде ажырата да алмайды. Осыдан барып, жалған мағлұматпен бөлісу деректері желіде желдей еседі. Міне, фейк ақпарат дегеніңіз осы. Ал қисынсыз хабар таратқанға заңда қандай жаза көзделген? Қылмыстық кодекстің 273-ші бабында терроризм актісі туралы көрінеу жалған хабарлама беру іс-әрекеті үшін қылмыстық жауаптылық көзделген. Заңнамада аталған қылмыстық құқық бұзушылық бойынша 5 жыл мерзімге дейін бас бостандығынан шектеу немесе бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 73-3 бабына сәйкес жала жабу іс-әрекеті үшін 750 айлық есептік көрсеткішке мөлшерге дейін айыппұл салу, 30 тәулік мерзімге дейін әкімшілік қамаққа алу жазасы көзделген. Ал адамның абыройы мен қадір-қасиетін әдепсіз түрде кемсіту, яғни қорлау іс-әрекеті үшін қылмыстық теріс қылық жауаптылығы айқындалған. Қылмыстық кодексінің 131-ші бабына сәйкес қорлау іс-әрекеті бойынша 200 айлық есептік көрсеткішке дейін мөлшерде айыппұл салуға, не сол мөлшерге түзеу жұмыстарына, не 180 сағатқа дейін мерзімге қоғамдық жұмыстарға таратуға жазаланады. Жалған хабарлама тарату дерегі өңірімізде тыйылмай тұр. Былтыр облыс аумағында көрінеу хабар таратқан бір оқиға тіркелсе, биыл екі қылмыстық іс анықталды. Жалған ақпарат тарату дерегінің дені телефон терроршылары дейді мамандар. Көбісі білмейді, бұл үшін жағы әкімшілік жауаптылық қарастырылған, қылмыстық жауаптылық қарастырылған, өзінің іс-әрекетін толық сезінбейді. Осы себепті осы іс-әрекеттерге барады, кейіннен осы жауаптылыққа тартылғаннан кейін іс-әрекеттерін тоқтатып, іс-әрекетіне өкінген жағдайлар болады. Осы бірінші себеп осы қылмыстық заңнаманы толық білмеуі. Екіншіден жағы енді араларында жағы кез келген мысалы түсінбеушілік, басараздық бойынша да осындай оқиғалар кездесіп жатады. Статистикалық мәліметтерге сәйкес 2021 жылы терроризм акциясы туралы көрінеу жалған хабарлау дерегімен бір қылмыстық іс тіркелген. Қылмыс оқиғасына тоқталатын болсақ, 2022 жылдың қаңтар айының 12-сі күні белгісіз тұлға Қызылорда облысының әкімдігіне жарғыш зат қойылғаны туралы жалған хабарлама берген. Ал ағымдағы жылы терроризм актісі туралы хабарлау дерегімен екі қылмыстық іс тіркеліп, бүгінгі күні тергеу жүргізілді. Нақтылайтын болсақ, 2023 жылдың маусым айының 16-сы күні сағат 15:51 шамасында белгісіз тұлға Қызылорда қаласы Тасбөгет кенті Есенов көшесі бойында орналасқан облыстық өкпе аурулар ауруханасында жарғыш заты қойылған туралы жалған хабарлама келіп түскен. Аталған дерек бойынша құқық қорғау органдарымен аталған ғимарат тексеру барысында ешқандай жарылғыш құралдар анықталмаған. Жалған ақпарат таратудың кейбір фактілері өзгенің ар намысына тию, қадір қасиетіне нұқсан келтіру деректерімен тіркеледі. Ол дегеніңіз біреуді қорлау, балағаттау бағытында желіге жазбалар жазып, жұртқа жария ету. Мұндай әбес әрекеттің ақыры сотқа жетелейді. Биыл шаһарымызда азаматтар тарапынан 9 талап қою түссе, 7 іс қозғалып, нақты шаралар қабылданды. Мамандар тарапынан өзгенің беделін түсіретін бейәдеп әрекетпен күрес тоқтамақ емес. Бұқаралық ақпарат құралдарына, әлеуметтік желілерге осы заңнамаға түсіндіру жұмыстары жөнінде мақала жариялаймыз. Бұдан бөлек әкімдіктермен бірлескен жұмыс жасаймыз, халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Негізі осы қылмыстың, осы әкімшілік құқық бұзушылықтың алдын алу бағытында жұмыстар атқарылады бізбен. Адамдардың жалған ақпарат тарату мен көрінеу хабарды оңай қабылдауының түпкілікті себебі олардың бойында бала кезден қалыптасқан әдетінде жатыр. Бала шағынан өтірік айтуға дағдыланған балғынның болашақта да жалған сөйлемесіне кепіл жоқ. Ендеше үлкенді де, кішіні де үйде де түзде де өтірік сөйлеп, жалған мәлімет таратпауға үйреткеніміз абзал. Ақпарат идеологиялық құрал. Қолда бар ақпарат арқылы өзгені таптап, даттап, кейде жақтауға да мүмкіндік бар. Бастысы ақпараттың тізгінін дұрыс ұстап, дұрыс қабылдай білу маңызды. Әйтпегенде заң кешірім бермейді. Бұл заңгер кеңес хабары, құқығыңызға нұқсан келсе, мамандар кеңес беруге дайын.